Мен Лего үйірмесіне барамын. Маған мұнда қызық. Маған кішкентай роботтар жасаған ұнайды. Бүгін тұзы сызық бойымен жүретін роботты жасау тапсырмасы берілді. Тұзқама берілген жоқ, сондықтан өзіміз ойландық. Тапсырманы орындау үшін оны программаламадық. Мына жерде датчик қойдық. Мен адамдар ауырмау үшін, оларды емдеу үшін дәрігер болғым келеді. Дәрігер болу үшін өте көп оқу керек. Мектепте де, университетте де жақсы оқу керек. Сонда мен жақсы жұмыс табаламын. Мен үлкен болғанда клиника ашып, онда адамдарды тегін емдейтін боламын. Роботтарды басқарғанды жақсы көрем. Легодан жасағанды түрі сияқты. Әр түрлі датчиктер мен моторлар бар ғой. Легодан қалаған нәрсеңді жасай аласың. Мұғалім түсіндіргенде программалау мен математика сондай қиын болып көрінбейді. Мен программалау негізін біліп алдым. Біз тіпті өзіміздің алгоритмімізді жасадық. Жоғары сыныпқа барғанда мен нағыз программалау тілдерін оқығым келеді. Болашақта күрделі жүйелерді жобалаймын. Адамдар өмірін жеңілдету үшін оларды толық автоматтандырамын. Сонда адамдар жұмыстан ертерек келе алады, сүйіктісімен айналыса алады. Мен біраз нәрсені үйрендім. Компьютерлік бағдарламалар қалай жұмыс жасайтынын түсінемін. Математиканы жақсы білемін. Өскенде ғарышкер болып Марсқа ұшқым келеді. Әзірше тек оқып жүрмін. Ғарышкер болу үшін көп білу керек. Екінің бірі ғарышқа бара алмайды. Ғарыш кемесі өте күрделі механизм. Сабақта мен жобалауды үйренемін. Біз мұнда гироскоптар мен сенсормен таныстық. Біз кішкентай қозғалтқыштармен де жұмыс жасай аламыз. Бастысы, бастаған істі аяқсыз қалдырмау. Әлі көп сабақ оқуымыз керек. Көп нәрсені біліп, көп заттарды салуымыз қажет. Мен робот менсіз қимылдайтындай, бір жұмысты жасайтындай программалай аламын. Ол тіпті түстерді де тани алады. Мен әлемді, табиғатты зерттеу үшін ғалым болғым келеді. Болашақта ғылыми жаңалықтар ашсам ба деймін. Әлемде әлі ашылмаған құпиялар көп екенін білемін. Ғалым болу үшін табиғат заңдылығын түсіндіретін заттарды білу керек. Мен жаңа заттар жасағанды ұнатамын. Сабақта бізге үнемі жаңа тапсырмалар береді. Сөйтіп біз сабақ сайын өзіміз үшін жаңалықтар ашамыз. Сыныпта біз жаңа қызықты ақпараттар аламыз. Біз ойнаймыз, әрі білім аламыз. Үйде осындай жиынтықтардың жоқ болғаны өкінішті.